сәлеметсіздер ме құрметті студенттер сіздердің назарларыңызға антиангиналды заттар тақырыбы бойынша дәрісті оқитын санжар жаппарұлы асфендияров атындағы қазақ ұлттық медицина университеті фармакология кафедрасының доценті есетова қамыжай өтениязқызы антиангиналды заттар дәрістің мақсаты антиангиналды заттар жөнінде түсінікті қалыптастыру дәрістің жоспары антиангиналды заттардың анықтамасы антиангиналды заттардың жіктелуі органикалық нитраттардың фармакокинетикалық және фармакодинамикалық ерекшеліктері бетта адренаблокаторлардың фармакокинетикалық және фармакодинамикалық ерекшеліктері жүректің ишемиялық ауру дегеніміз тәрдік қантамырлардың қан ағымының бұзылуы нәтижесінде туындайтын миокардтың зақымдалуы антиангиналды заттар миокардтың оттегіне деген қажеттілігін төмендететін тәждік қан айналымын жақсартатын кардиомициттерге оттегінің жеткізілуін арттыратын және миокард жасышаларында энергия алмасуын белсендіретін дәрілер жүректің ишемиялық ауруы жедел және созылмалы деп бөлінеді жедел ишемиялық ауруға миокард инфаркты және тұрақсыз стенокардия жатады созылмалы жүректің ишемиялық ауруына тұрақты стенокардия ангинопекторис жатады стенокардия сол жақ қолға және сол жақ жаурынға берілетін төс артында қатты ауырсыну ұстамамен көрінетін ауру әрбір стенокардия ұстамасын жылдам тоқтату -тұқ керек себебі жүрек жұмысы мен тәждік қан айналымы арасында яғни миокардтың оттегіне мұқтаждығы мен миокардқа оттегінің жеткізілуін ара, жеткізілу арасында сәйкессіздікті сәйкессіздік туындайды стенокардияның түрлері вазоспастикалық стенокардия стенокардия принцметал немесе вариантты деп аталады түнде немесе таң алдында тәждік артерияның тарылуына байланысты туындайтын стенокардия таңдамалы препараттарға кальций каналының тежегіштері жатады кернеу стенокардиясы тұрақты немесе классикалық стенокардия тәждік қан тамырларында айқын атеросклерозы бар ұстама физикалық және эмоционалдық стресс кезінде туындайды таңдамалы препаратқа бетта адреноблокаторлар жатады ишемияға ұшыраған аймаққа қанның ағып келуін жақсартады тыныштық стенокардия тұрақсыз стенокардия айқын атеросклероз негізінде тромбы түзіліп тәжді қан тамырларының қуысы жабылуына байланысты дамиды стенокардияның ең ауыр түрі ұстамалардың алдын алу үшін антиагреганттар мен антикоагулянттар тағайындалады стенокардияны емдеудегі негізгі мақсат жүректің оттегіне деген оның қан мен оның қанмен қамтамасыз етілу арасындағы сәйкессіздікті жою антиангеналды заттардың жүктелуі, миокардтың оттегіне қажеттілігін төмендететін заттар және миокардтың миокардқа оттегінің жеткізілуін жоғарылататын заттар осы екі әсерді де қамтамасыз ететіндерге органикалық нитраттар оларға нитроглицерин сустак нитролонг ә, изосорбит мононитраты ә, изосорбит динитраты жатады келесі топ л типті кальций каналдарын тежейтін заттар оларға верапамил дилтиазем нефидипин жатады калий каналының активаторларына Дел жатады әртүрлі заттар тобына амиодарон жатады тек миокардтың оттегіне қажеттілігін төмендететін заттар бетта адреноблокаторлар оған анаприлин талиналол атенолол метапролол жатады Брадикардиалық препараттар ивапрадин, алинидин фалипамил жатады тек миокардқа оттегінің жеткізілуін жоғарылататын заттар тобына тәждік қантамырларды миотропты кеңейтетін заттар гиперидамол жатады тәждік қантамырларды рефлекторлы кеңейтетін заттарға валидол жатады дәлелді медицина тұрғысынан стенокардияны емдеуге арналған бірінші қатардағы препараттарға органикалық нитраттар бетта адреноблокаторлар кальций каналының тежегіштері жатады органикалық нитраттардың әсер ету механизмі нитроглицерин дәрі алты зат болып табылады белсенді емес түрде ағзаға түседі оның белсенді түрге айналуы қан тамырларының текс еттерінде жүреді қан тамырлардың тегіс сала еттерінде митохондриялық альдегид дегидрогеаза екінші типті ферменті әсер ету нәтижесінде нитроглицериннен азот тотығы түзіледі және азот тотығынан эс нитрозотиол түзіледі эс нитрозотиол бір жағынан гуанила циклазаны ынталандырады екіншіден калий каналының белсендіреді де мембранада реполяризацияны туғызады нәтижесінде потенциал тәуелді л типті кальций каналы жабылады жасуша ішіне кальций ионының өтуі тоқтайды ал нитроглицериннен түзілген азот тотығы циклаза ферментін белсендіреді осыған байланысты гуанизин үш фосфат циклдік гуанизин монофосфатқа айналады циклдік гуанизин монофосфат, монофосфат протеинкиназа ферментін белсендіреді протеин киназа кешенді әсер туғызады біріншіден ангиоцит цитоплазмасындағы кальцийді саркоплазмалық ретинкумға қыстырып кальцийдің концентрациясын азайтады миозин жеңіл тізбекті киназаның фосфорлануын туғызып белсенділігін төмендетеді үшіншіден миозиннің жеңіл тізбек фосфатаза ферментін белсендіріп миазин жеңіл тізбектің фосфорсыздануына әкеледі протеин киназаның осы кешенді әсерінен миозин актинмен байланыспайды ангецидтердің жиырылуы болдырмайды қан тамырлар кеңейеді изосорбит динитраты және изосорбит мононитраты цитазольдық мен немесе ксантиноксидаза ферменттерімен белсендіріледі осынысымен нетроглицериннен ерекшеленеді әрі қарай изосорбит динитраты мен мононитратынан азот тотығы түзіледі осылайша органикалық нитраттар тегіс салалы бұлшық еттерге миотропты спазмолитикалық әсер көрсетеді органикалық нитраттар орташа емдік тозада веноздық артериялық және тәждік қантамырларды кеңейтеді негізінен веноздық қантамырларды кеңейтеді себебі веноздық қантамырларда органикалық нитраттарды белсендіретін ферменттер көп орналасқан органикалық нитраттардың фармакологиялық әсерлері шеткі веноздық тамырлардың кеңеюі жүрекке веноздық қанды қайтарудың және орталық веноздық қысымның төмендеуіне әкеледі жүрек алды жүктеме төмендейді жүрек алды жүктеменің төмендеуі қарыншалардың диасталалық созылуын азайтады және субэндокардиалдық тәждік тамырлардың экстравазальды қысылуының төмендеуі байқалады миокардтың ишемиялық аймағында тәждік қан жақсарады шеткі артериялық қан тамырлардың кеңеюі нәтижесінде артериялық қысым төмендейді жүректен кейінгі жүктеме азаяды жүректің жұмысы төмендейді оттегіне деген қажеттілік азаяды ішкі мүшелердің бронхтың ішектің қуықтың текс салалы бұлшық еттеріне миотропты спазмолитикалық әсер көрсетеді органикалық нитраттардың қолданылуы тұрақты тернеу стенокардиясында стенокардия ұстамасын тоқтату үшін тұрақты вазоспастикалық стенокардияда жедел миокард инфарктында некроз аймағын азайту үшін жедел жүрек жеткіліксіздігінде жүрекке күш түсіруді азайту үшін қолданылады органикалық нитраттардың жанама әсерлері ортостатикалық гипотензия барорецепторлардың активтелуіне байланысты рефлекторлы тахикардия дамиды қан тамырлардың кеңеюіне байланысты ыстықты сезіну беттің мойынның қызаруы байқалады бастың ауыруы мидың және мидың қатты қабығының қантамырларының кеңеюіне байланысты болады мед гемогломинемия жоғары дозада енгізгенде дамиды толеранттылық пайда болады тоқтату синдромы ұзақ қабылдау кезінде препаратты бірден тоқтатуға болмайды себебі стенокардия ұстамасы қайталануы мүмкін келесі топ беттаадреноблокаторлар олардың жіктелуі бірінші ұрпақтың препараттарына селективті емес бетта бір және бетта екі адреноблокаторларға пропроналол жатады екінші ұрпақтың препараттары кардиоселективті бетта бір адреноблокаторларға атенолол метапролол бисопролол жатады үшінші ұрпақтың препараттары қосымша вазодилататорлық әсері бар препараттарға селективті емес карведилол яғни бетта альфа бір бетта бір бетта екі адреноблокаторлар селективті небивалол бетта бір адреноблокаторларға жатады бетта адреноблокаторлардың негізгі нысанасы синатриалды мен атрвтүйіннің түйіннің атипті кардиомиоциттері және миокардтың типтік ә, кардиомиоциттері болып табылады бетта адреноблокаторлар синатриалды түйін жасушаларына әсер етіп жүректің жиырылу жиілігін төмендетеді теріс хронотропты әсер туғызады атровентрикулярлық түйін жасушаларына әсер етіп атровентрикулярлық өткізгіштікті баяулатады теріс дромотропты әсер туғызады типті кардиомиоциттерге әсер етіп жүректің жиырылу күшін төмендетеді теріс иннотропты әсер көрсетеді миокардтың қозғыштығын төмендетіп теріс батматропты әсерді қамтамасыз етеді бетта адрено блокаторлар жүректің жиырылу жиілігіне және жүректің жиырылу күшін төмендету арқылы миокардтың оттегіне қажеттілігін төмендетеді антиангиналды әсер көрсетеді аритмияға қарсы және гипотензивті де әсерлері бар бетта адреноблокаторлардың әсер ету механизмі синустық және атривентрикулярлық түйіндердің атипті кардиомиоциттерінде бетта бір рецепторларды тежейді аденила циклаза ферментінің белсенділігін төмендетеді циклдік амфтің түзілуін төмендетеді кальций каналын тікелей емес тежейді Цит... эндоплазмалық ретикулымнан кальцийдің цитоплазмаға шығуын төмендетеді және де бетта адреноблокаторлар циклдік тен тәуелді аф натрий ағымын тежейді типті кардиомиоциттерде бетта адреноблокаторлар тежелгенде баяу л типті кальций каналы арқылы кальций иондарының жасуша ішіне өтуі және кальцийдің қордан шығуы тежеледі нәтижесінде жасуша ішілік кальцийдің мөлшері төмендейді бұл жүректің жиырылу күшін төмендетеді сонымен бетта адреноблокаторлар жүректің жиырылу жиілігін және жүректің жиырылу күшін азайтады нәтижесінде жүректің жұмысы төмендейді миокардтың оттегіне қажеттілігі төмендейді бетта адреноблокаторлар антиангиналды әсер көрсетеді вазоделитаторлық әсер әсері бар бетта адреноблокаторлардың әсер ету механизмінің ерекшелігі карведелол қантамырлардағы альфа бір адренорецепторларды тежейді бетта бір адренорецепторларды да тежеп миазиннің жеңіл тізбек түзілуін инозатриол фосфат жолымен тоқтатады карведелол жоғарғы дозада л типті кальций каналын тежеу арқылы қан тамырларды кеңейтеді небивалол препараты құрамында д және небивалол және л небивалол изомерлер қоспасынан тұрады д небивалол бетта бір адренорецепторларды таңдап тежеді ал л небивалол эндотелиде азот тотығының түзілуін күшейтетін қабілеті бар бұл бетта үш адренорецепторларды ынталандыруына байланысты болуы мүмкін сонымен л небивалол эндотелиалды релаксациялық фактор бойынша азот тотығынан тәуелді вазоделитация туғызады бет адреноблокаторлардың физика химиялық қасиеті бойынша жіктеледі гидрофилді затқа атеналол жатады Асқорту жолынан толық сіңбейді биожеткілігі отыз жетпіс пайыз орталық жүйке жүйесіне нашар өтеді Гидрофилді заттар бауырда мүлдем биотрансформацияға ұшырамайды негізінен бүйрекпен өзгермеген түрде шығады жартылай липофилді және жартылай гидрофилді затқа бисопролол жатады асқазан ішек жолынан бұл препараттар жақсы сіңеді биожеткілігі жоғары 90 пайызды құрайды бисопрололдың елу пайызы бүйрекпен шығарылады елу пайыз асқазан шек жолында метаболизмге ұшырайды липофилді затқа пропронолол метапролол небивалол, карведилол жатады асқазан шек жолынан толық және тез сіңеді орталық жүйке жүйесіне оңай өтеді бауырдың микросомальды ферменттерімен биотрансформацияға ұшырайды сондықтан биожеткілігі 10 қырық пайызды құрайды микросомальды ферменттердің индукторы метаболизмді жоғарылатады дәрінің әсері төмендейді ал микросомальды ферменттердің ингибиторлары метаболизмді төмендетеді дәрінің уыттылығы артуы мүмкін бетта адреноблокаторлардың қолданылуы тұрақты кернеу стенокардиясында кернеу стенокардиясында ишемияға ұшыраған аймаққа қанның ағып келуін жоғарылату үшін тахиаритмияларда аритмияларда артериялық гипертензияда емдеу үшін қолданылады бетта адреноблокаторларға тән жанама әсерлер жүректің жиырылу жиілігін төмендетеді жүректің жиырылу күшін төмендетеді атветкярлық өткізгіштік тежеледі гипотензивті әсер көрсетеді бронх миометрия шеткі қан тамырлардың тегіс залал бұлшықеттерінің тонусын жоғарылатады соңғысы науқастардың аяғының мұздауына келеді. липофилді бетта адреноблокаторлар депрессия туғызады бұл екі механизммен дамиды орталық жүйке жүйесінде норадренергиялық көктақ нейрондарының пресинопстық мембранасындағы бетта екі адренорецепторларды тежейді де норадреналиннің синапстық саңылауға босап шығуын төмендетеді бұл синапста катехоламиндердің концентрациясы төмендеуіне байланысты депрессия дамиды адреноблокаторлар гипокампта және ми қыртысында постсинапстық синапстық мембранадағы бетта адренорецепторларды тежегенде нейротрофикалық факторлардың деңгейі азаяды бұл депрессияға әкеледі көмірсулар алмасуының бұзылуы инсулинге тәуелді науқастарда гипогликемия туғызады липид алмасуы бұзылады үш глицеридтер холестерин және төмен тығыздықты липопротеидтерді жоғарылатады жоғары тығыздықты липопротеидтер төмендейді гиперэпидемияға әкеледі импотенцияның дамуына дамуы мүмкін шамамен 14 төрт пайыз науқастарда бір жыл бойы пропананолды қолданған кезде дамиды назар аударып тыңдағандарыңызға рахмет